Мә, қандай әдемі мынау үй! И бәріне сәлем, достар! Сіздермен мен, Марс. Кеттік, үйге кірейік. Есікті ашайықшы. Блин, ешкім ашпай жатыр, достар. Может, Гренни шақырамыз? Иә, барлық заттар істеп көретін боламын. Тук тук, Гренни, аша ғой есікті, бол тез, тез. Ойбай, шошып кеттім. Ё-моё, Гренни шықты. Ё-моё, қашу керек тез, тез. Ана қарасаңшы, е, мынау аққала бізге қарайды екен, достар. Е, қандай әдемі! Ойбай, ей, мынау қалай ұрып тастады? Ё-моё, бұл ұрған дұрыс болмады. Енді, Гренни, сені бүгін қашып қашып өтетін боламын. Мә, достар, мынау бөлмені қараңыздаршы, қандай әп әдемі! Мә, мынау күшті обновление екен. Ё-моё, мына қараңыздар, жазу сол ма екен? А, сол екен. Мә, қандай әдемі! Мәссаған! Ойбай, мынау уже мына жерде жүр ма? Гренни, столына кіріп кетейік. Кетсей тез, тез, ё-моё, болшы тез, тез, Гренни. Енді ол 5 сағат осылай тұратын болады. Мә, ана бөлме ұнай қалды маған. Шынымен жаңа жылдық обновление екен. Міне, мынаны алып жейікші. Мына шыны шақырып, қашып кететін боламыз. Ал уже кетіп қалды. Қайда екен Гренни? О, туалетте. Тез қашып кетеміз. Давай, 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 давай! О, жарайды, мына жаққа қарап шығайық. О, мылтықтың запчасти алайық. Егер сіздерге ұнап жатса, лайк басып кетіңдер. Ай, е, ұмытып кеттім. Айтпақшы, мына жерде кім емес қой бұл? Бұл оригинал Гренни. Все, достар, мен уже мылтықты запчастьін қоюға келдім. А, мына жерде weapon key алсақ, керек емес, бірақ мылтық бізге, иә. Все, weapon keyді алдық, жақсы. Ал енді weapon keyді ашатын боламыз. Ойбай, Гренни уже осы жақта екен. Жарайды, айналып өтіп кететін боламыз. Все, енді тез баратын боламыз. Ашып кетейік осы жерді. Біз есікпен ашамыз, айтпақшы. Все, кеттік. Мен, достар, мен уже осы жердемін. Все, арбалетімізді аламыз. Енді Гренниді ұйықтата тұрайық уақытша. Гренни қайда екен? Гренни әже, қайдасың? Ой, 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 көрдім. Ё, сразу ана отвертканы алып жейік, керек болады. Иә, дұрыс. Все, сразу лақтырып жібереміз. Енді подвалға түсіп алып алу керек. Достар, осы видеоға лайк басып кетіңіздерші. Достар, мен өте қатты тырысып жүрмін соңғы кезде. Аға, көреміз енді мына жерде не бар екенін. О, падлок! Иә, бізге как раз керек болды. Тезірек барамыз. Опа, опа, опа! Кім жаңа жылды күтіп тұр, сол лайк басыңызшы. Достар, мен өте қатты көп күтіп жүрмін уже. Күні бойы Аяз атаны ойлап шығамын. Иә, енді осы отвертка Анжелка жаққа барсақ, себебі Анжелка жақта бізде мастер key болады. Ол арқылы біз қашып кететін боламыз. Иә, о, лақтырып жейік. Опа! Ой, мына не подарок? Достар, ашып көрейік, қызық екен. А, мә, мына қарасыз, достар, елка бар екен. Мә, бұл обновление шынымен де күшті енді. Ё-моё, Аяз ата! Достар, достар, Аяз ата, мына қараңыздар, түрін қараңызшы. Ё-моё, ой, кетіп бара жатыр. Жарайды, біз де кетеміз. Мен де екінші этажға барып, Анжелканы ашып келейік. Достар, алдымен кухняға қарап кетейік, қандай заттар бар, содан кейін баратын боламыз. Иә, все, ашамыз. О, құстың тамағы, бірақ бұл бізге керек емес. Мында ештеңе жоқ, керек емес, керек емес, керек емес. Айтпақшы, изида код болмайды ғой. Иә, мен ұмытып кеттім. Кухняда ештеңе жоқ екен. Тамақты да тастай салу керек, достар. Иә, все, все, Анжелаға барайық. Иә, ой, айтпақшы, иә, достар, далаға барайықшы. Далада не бар екен, көрейік. Осы аққан қараңыз, қорқынышты. Қайда болсақ та қарап тұрады. Басы 360 градусқа өзгереді екен. Қызық, иә, күшті істепті. О, подарок, достар. Бұл жерде не бар екен? Қызық маған. О, гирлянда. Жарайды, бұл не істейді екен сонда? Бомба ма бұл? Қазір Гренни жаратын боламыз. Аха, Гренни тұрды ма екен? Гренни әже, қайдасың? Кел мында. О, уже келе жатыр, кайф. Көреміз. Бір, мә, достар, Гренни жарылып қалды 2,5 минутқа. Мә, күшті жарылды. Жарайды, мә, мына қараңыздаршы. Ей, өтуге берші, Гренни, жолды. Онда былай өтіп кететін боламыз, иә. Бізге қазір ана жерде кесетін алып, тоқтарды кесіп шығу керек тез тез. Все, алдық, кесеміз. Бір, екі. Есіктердің тоқтарын кесіп шықтық. Енді бізге жай ғана балтамен мастер керек болады. Алдымен балтаны аламыз. Ол үшін бізге арбалет керек. Все, алдық. О қадар алдық. Енді екінші этажға барамыз. Достар, мен бірінші Анжеланың есігін ашайын деп шештім. Және де Анжеланың түрін көргім келіп тұр. Аяз ата қайда екен, достар? Соны іздей жүрмін, таппай жүрмін. Аяз ата жоқ. Та на на на. Ой, мә, қараңыздар, достар, Анжеланың қалай киіндіріп қойғаны күшті. Мына комнатада әдемі, барлығы әдемі бар ғой. О, кітап таптым, сразу апарып тастайық, достар. Тедди қалды екен, достар? Тедди, Тедди қарапайым. Все, кітапты алып апарып тастайық тез тез. Все, апарамыз. Мә саған, мә, Анжела да әп әдемі, барлығы әдемі. Арбалет аламыз, сосын балтаны алатын боламыз. И ал, все, алынды. Хоп, былай түсе саламыз, тезірек болады. Все, достар, сан бір, бірақ бізге оны ашу керек емес. О, сыйлық. Бірақ уже Гренниді шығарып тастадық, бізге керек емес. Мына жақта балта бар ма екен? Иә, бар екен, достар, дұрыс айтыппын. Енді атамыз. Все, достар, тигіздік. Енді балтаны аламыз. Енді тез тез барып есікті ашып тастаймыз. Бубух, достар, мен мына жақтамын, әженің комнатасындамын. Мен кілт таптым уже. Анжела уже кілтін лақтырыпты, ал мына жақта уже Гренни жүр. Сондықтан да маған қазір Гренниді алдау керек. О, Гренни уже мына жерде. Тогда біз тез кілтті алып кететін боламыз. Ол кілтті лақтырып жіберу керек. Гренни келе жатыр ма? Жоқ, келе жатыр. Все, тез лақтырып жібер. Ой, тұрып қалдым. Тезірек лақтырып жіберейік, достар. Иә, тез тез ашайықшы. Иә, жүгіріп бара жатырмыз. Мына жақта тез тез ашсақ. Аштық. Гренни, келесің ба? Біз бара береміз. Аштық, отвертканы алдық. Все, сау бол, Гренни. Е, мен уже осындамын. Ей, давай тез тез. Опа, Анжела, біз сендеміз, келе жатырмыз саған. Давай, алдын жоқ, жоқ. Анжела алдыға кетіп қалды, ал біз болса тез тез сол жаққа барамыз. Анжеланың түрі қандай екен, достар? Ой, Анжеланың құлағында бірдеңе бар, қарап жейікші, достар. Вау, бұл осы еліктің тұяқтары ғой, достар. Олень дейді ғой, соның тұяқтары, достар. Мә, қандай әдемі. Аяз атаның олені болып киініп алыпты. Ашамыз, ашамыз, ашамыз. Мастер кей ме екен? Иә, достар, мен айтқандай, мастер кей. Ура! Бізге Анжела тұр мында. Давай, давай, все, болды, тез кетеміз, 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 кетеміз. Былай айтқанбыз жүгіріп. Анжела жоқ шығар енді, келмейтін шығар. А, мында жоқ екен. Қайда екен Анжела? Ой, Анжела мында. Ойбай, ойбай, болды, тез, болды, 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 болды. Ойбай, ойбай, ойбай. Все, болды, кеттім. Все, достар, біз қаштық Гренниді. Уф, шошып кеттім ғой. Анжела да қорқынышты кішкене. Оп. Оп, все, енді тек қана есікті ашып қашу қалды. Достар, уже қашамыз ба, не? Все, Гренни, сау бол! Ура! Давайте мынаны көрейік. Гренни әлі аязда болып тұра ма екен, иә? Ал аязда қайда екен? Аяз ата жоқ па? Жоқ екен. Жақсы, достар, лайк басып кетіңіздер. Достар, сау болыңыздар!